Өскемендегі ұлттық ұлан шығыс өңірлік қолбасшылығына қарасты 55-18 әскери бөлімінде соғыс ардагерлері мен жас сарбаздардың кездесуі өтті. Байырғы жауынгерлер сұрапыл соғыс жылдардан естеліктер айтып, қазіргі әскерилер қолданатын қару-жарақтармен танысты. Шара ұлы жеңістің 70 жылдығына орай бастау алған республикалық «Біз жеңістің мұрагерлеріміз» атты әскери патриоттық эстафета аясында ұйымдастырылды. Жұмақан Сужанов соғыс кезінде артиллериялық полкта көздеуші болған. Жақында жасы 90-ға толатын қарт майдангер қару жарақтың қырсырын әлі де біргісідей білет. Алдымен ардагерлер қазіргі әскерилердің сауыт сайманымен танысты. Бұдан соң нысананы көздеп атудан жастарға шеберлік сабақтарында өткізді. Атқанда шоқ тигіздім мен. Шоқ тигіздім. Әлі мұтығатығы жарақаттым. 90 келгенше біздің ұмытқан жоқпын. Мұны өзім мұна 20 жасымда 100 метр бұрысқа қоям біз үлкені. Түбінің сүріп алдың оқты шарасығын. Бұдан соң жас сарбаздар ардагерлермен дидарласып, рухани азық алды. Өмірде көргенімен түйгені көп әр қарияның тағдыры бір-бір кітапқа жүк. Қарт солдатпен жас сарбаздың кездесу, бұл кішкене болсын олардың бойындағы бір отанға деген сүйіспеншілік, бір патриотизм, атамекенге, я болмаса өзінің ата-анасы мен туған туысқандарына сағыныш сезімін, оларды қорғау деген әскердегі парыздарын нақтырақ түсіндіруге жетелейді деп ойлаймын. Шара барысында байырғы майдангерлер ұрыс даласындағы тарихи сәттерді еске алды. Бес ардагердің әрқайсысы қаруластарының ерлігі жайлы айтып берді. Өзіміздің аталарымыз ұрыс алаңында болып, рейхстагқа ту тіккен, соның бәрін өз көздерімен көрген, ұрыс алаңында қалай шайқасқан бізге айтып, өздерінің сырларымен бөліскен, өздерінің көргендерін бізге айтқан бізге өте үлкен мәртебе деп есептеймін. Кездесу соңында отан алдындағы борышын өтеп жатқан жігіттер ел алдындағы азаматтық аманаттың туын жықпайтындарын айтты. Ал ардагерлер енді соғыс болмасын деген тілектерін білдіріп, соңында барлығы естелік суретке түсті. Шығыс Қазақстаннан Берік Көшербаев, Ермек Иманғазы, Қазақстан ұлттық арнасы.